Мен Бақытжанмен қаланың қиян шетіндегі үлкен ауласы бар оңаша үйде таныстым. Үй сірә, ертеректе бір байдың еншісі болған-ау шамасы. Қазір Алтай өлкелік іспетке қарсы емдеу орталығының мекен-жайы екен. Үйдің ауласы құлаққа ұрған танадай тым-тырыс. Айналаны қоршаған кісі бойындай санылау жоқ үлкен шарбақ. Ал біз Бақытжан екеуміз жағаға келіп отырдық. Үнсізбіз. Егер мен оған сұрақ қойып әңгімеге тартпасам, Бақытжан өз бетінше сыр аша бермейді. Бәрі әлгі аурудың кесірі. Бақытжан, биыл мектепке барасың ба? Жоқ. Неге? Ұрады, боқтайды. Не үшін ұрады сонда? Бекерден бекер ұрып соқпайды ғой дегенім ғой. Себебі мен аурумын ғой. Қандай ауру екенін білесің бе? Білем. Қандай? Мейлі, айтпай қой. Әкем қайтыс болғаннан кейін тұрмыстың бар тауқыметі анамның мойнына түсті де, мен ұзақты күнге үйде жалғыз қалатын болдым. Сосын ермек қылып ойнап жүрсін дедім бе, анам маған 3 дөңгелекті велосипед сатып әперді. Велосипед болғанда қандай? Керемет еді. Велосипед бұл ауылда некен саяқ еді. Балалардың барлығы менің соңында қызығады, айдағысы келеді. Көңілім түскенде ішімдегі өзім жақсы көретін Нұрқанат, Ербол сияқты балаларға кішкене беріп тепкізіп алатынмын. Бір күні велосипедімен төбеден төмен қарай зырлап келе жатыр едім. Көрші ауылдан келген бір мас жүргізуші, ол тоқтап үлгермеді. Одан арғысы есімде жоқ. Көзімді ашсам, ауруханада жатыр екен. Басымды, аяғымды танып тастапты. Бір күні мұңайып отырсам, дәрігер келіп, Мерқұлов, жүр бере деді. Бас дәрігердің бөлмесіне кірсем, міне ғажап, анам отыр. Жылап көрістік. Анам ауыз басына түк қоймай, шөпілдетіп сүйіп жатыр. Менің ішіме сыймай жүрген сағынышым көзімнен жас болып төгіліп жатыр. Мені ауруханадан шығаратын болды, бірақ оған анам қуанып жүрген жоқ. Әлсін басымды кеудесіне басып, көзінің жасын орамалымен сүрте береді. Әкесінен де айырылып, екеу қалып едік шошайып. Енді Құдайдың мұны да көп көрген түрі бар маған. Жарым көңіл, жалғыз тұяқ қой. Мауқым бір басайыншы деп велосипед сатып әперіп едім. Мен мұны қайдан білейін, қасіреттің тап осы шайтан арбадан келетінін. О Құдайым-ау, не жаздық саған, деді. Сап-сау балама, қан құямыз деп, ауру қылып берді ғой, деп дәрігерлерді қарғайды. Бақытжаным-ау, қайтейін енді? Ауылдағы дәрігерге берілген жолдама қағазға қарайды да, тағы да жылайды. Анам ауылға келгеннен кейін мені үйден көп шығармайтын болды. Анда-санда орталықтағы дәрігерге апарады. Маған дәрігер қыз мені көрген сайын селк ете қалатын сияқты болып көрінеді. Біртүрлі құтылғанша асығама қалай. Мені бөлмеден шығарып жіберіп, бір жоланыма өзіне жекелді саяқ беріңіз, ауылдың балаларына қоспаңыз деп жатқанын естіп қалдым. Не керек? Анам мені дәрігерге әкелген құрды. Оның қабылдауынан екі көзі қып-қызыл болып жылап шығады. Аузы жеңіл, ауылдық дәрігер арқылы маған жабысқан ауру хақында елдің бәрі құлақтанған болып шықты. Бәрі, үлкені де, кішісі де менен сырт айналатын болды. Анамнан Бақытжан үйде ме? Деп сұрап келіп тұратын Нұрқанат пен Ербол зым-зия жоғалған. Біздің үйдің жанынан жүре қалса, кездері өтіп кеткенше асығады. Менің Нұрқанат деп шақырғаныма мойнында бұрмайды, естімеген болады. Мектепке, сабаққа да бармайтын болдым. Ол жақтан келе ғой дегенде ешкім болған жоқ. Көзге шыққан сүйел деймін. Алғашында анам, Бақытжан, бүгін сабағына бармаушы ма едің? Деп сұрайтын. Жоқ, бармаймын, деймін мен. Неге? Мен, анашым-ау, неге екенін білесің ғой, оны несін сұрайсың дегенде жүзіне тесіле қарайтынмын. Анам осыдан кейін көрер көзге бейшара болып ұнжырғасы түсіп кетеді. Өшін, көзінің жастан алады әйтеуір. Өзіме өзім жаза кестім де, қораның ішіне кіріп асылып өлмек болдым. Аяғымның астындағы орындықты құлата бергенде, біреу оның анам екенін бірден білдім. Артынан келіп қапсыра құшақтай алды. Құлыным-ау, бұл мен
Ең болмаса мені аясаң қайтеді? Мен де жыладым. Енді не істеймін? Мені бәрі жек көреді. Кетейікші бұл жерден, кетейікші тез. Мақұл құлыным, кетеміз. Тек сен жылама, ауырып қаласың, деді анам. Біреулер сиырымыздың ішіне айыр тығып өлтіріп кеткен күні таңертең біз анем екеуміз ешкімге айтпастан айтқанымыз кімге керек болып жатыр. Киім кешегімізді алдық та үй жайымызды бір Құдайға аманаттап, ауылдан қарамызды бір жола батырдық. Келіп паналаған жеріміз міне, осы ара. Бақытжанның әңгімесін тыңдап отырып, кештің батқанын да байқамай қалыппын. Бақытжан екеуміз қоштасқалы бері де арада бір жыл өтті. Менің ол жаққа жолым түспеді. Хат жазам аға, күтіңіз деп жәудіреп қалған одан әлі хабар жоқ. Хат келмеген сайын қорқамын. Себебі белгілі ғой.